Алматы облысында 1053 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Оның 58-і Талдықорғанда орналасқан. Қаладағы дауыс беру орындарының бірінде біздің тілшіміз Шыңғыз қалиде тұр. Ол қазір тікелей эфирде сайлаудың қалай өтіп жатқанын айтып береді. Шыңғыз, сіздер қазір қай учаскеде тұрсыздар? Ол жерге қанша адам келіп дауыс берген жобамен? Осындай мәлімет бар ма? Шыңғыз. Қайырлы күн, Азамат. Біз қазір Талдықорғандағы нөмір 974-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Бұл жерге бүгін 2000-нан аса адамды келіп дауыс берген. Сайлаушылар түске дейін көп болса, түс ауа олардың қатары саябырлаған. Ал қазір міне өздеріңіз көріп тұрғандағыдай тіпті сиреді, жоқ деуге болады. Жалпы Алматы облысында бүгін 1 400 000-нан аса адам сайлауға қатысады деп жоспарланған болатын. Мамандардың мәліметінше қазіргі таңда осы уақытқа дейін олардың 58%, яғни 60%-ке жуығы өз таңдауын жасаған екен. Көпшілікке арналған дауыс беру орындары міне осылай жұмыс істеп жатыр. Ал жабық мекемедегі сайлау учаскелерінің біразы өз жұмысын аяқтаған екен. Ол туралы жаңа ғана облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Тимур Дәуітов айтып берді. Сұхбатқа назар аударайық. Қазірдің өзінде қол жетімділігі шектеулі 18 сайлау учаскесі дауыс берді аяқталды. Өткені сайлаушылар тізіміне енгізілген барлық сайлаушылар дауыс берді. Шамамен 5000-нан аса адам өз таңдауын жасады. Одан бөлек үйде дауыс бергендер де бар. Сайлауды облыс көлемінде 4371 байқаушы қарауда, сайлау науқаны жоспарға сәйкес өтуде. Айта кетейік, Алматы облысында 5 партиядан 312 кандидат сайлауға түсіп жатыр. Жалпы сайлау 3 сағаттан кейін аяқталады. Қорытынды мәліметтер сол кезде дауыс беру есептеу нәтижесінде белгілі болмақ. Азамат? Иә, Шыңғыз, сол кездегі ақпаратпен тағы да бір бөліседі деген үміттеміз. Біз хабарымызды жалғастырамыз.